Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Лев Николаевич Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының әмбебап оқу залында мемлекет қайраткері, Қазақ КССР ағарту министрі, Қазақ АССР халық ағарту комиссары Темірбек Жүргеновтің туғанына 25 жылдығына орай халыққа арналған өмір атты бейнешолуын ұсынады. Темірбек Қараұлы 1898 жылы 11 қараша күні Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Жаңаталап ауылында дүниеге келген. Тұрмағанбет Істілеуов ұстаздық еткен ауыл мектебінде сауат ашып, кейін Ала Месектегі орыс-қазақ мектебінде Перовскідегі Суханский атындағы училищеде бастауыш білім алған. 1917 жылы Уфа жер шаруашылығы училищесіне оқуға түседі. Осында оқып жүріп, өмірге белсене араласады. Студент жастардың әлеуметтік қозғалыстарына қатысады. 1918 жылы Қазақ мұңын газеті редакциялық алқасының құрамына енеді. Торғайдағы кеңестер съезін шақыру бюросының мүшесі болды. 1919 жылы Ырғыз уезі Кенжеғарау болысы революциялық комитетінің төрағасы қызметіне тағайындалған. Таңдамалы кітабында Темірбек Қараұлының әр жылдарда жазған мақала очерктері кітаптарынан үзінділер топтастырылды. 1923 жылы Ташкенттегі Орта Азия мемлекеттік университетінің құқық факультетіне оқуға жіберіледі. Осында оқып жүріп, ол Қазақ АКССР-ның Түркістан Республикасындағы толық өкілетті өкілі болып тағайындалады. Қазақ АКССР мен Түркістан Республикасының орталық атқару комитеттеріне мүше болып сайланады. Өлкелік және республикалық партия ұйымдарының конференциялары мен пленумдарына қатысады. Орталық Азияда құрылған республикалар аумағының ұлттық территориялық межеленуіне атсалысады. Бұл мәселе төңірегінде Еңбекші Қазақ, Советский Эстеп газеттерінде мақалалар жарияланады. Қазақстан ғалымдары энциклопедиялық анықтамалығына Қазақстан жерінде дүниеге келген, осы жерде ғылыми еңбек атқарған қазақ ғылымының басында тұрған тұлғалар жайлы жазылған. Соның ішінде Темірбек Жүргеновтың қысқаша өмір баяны, қызметі туралы баяндалады. 1929-30 жылдары Тәжікстан үкіметінің қаржы комиссары, 1930-33 жылдары Өзбекстан үкіметінің халық ағарту комиссары, 1933-37 жылдары Қазақстан үкіметінің халық ағарту комиссары қызметтерін атқарды. Ол Қазақстанның халық ағарту комиссариаты жұмысына Санжар Аспандияров, Құдайберген Жұбанов, Ғабит Мүсіребов сияқты қайраткерлерді тартты. Ол 1934 жылы Алматыда өткен бүкіл қазақстандық халық өнерпаздарының бірінші слетін 1936 жылы Мәскеудегі Қазақстан өнері мен әдебиетінің 10 күндігінің негізгі ұйымдастырушыларының бірі болды. 10 күндік кезінде республикамыздың өзге де мәдениет қайраткерлерімен бірге Еңбек Қызыл Ту орденімен марапатталды. Жүргенов ұлттық мәдениет пен өнер саласы мамандарын даярлауға көп көңіл бөліп, қазақ жастарының КСРО-ның орталық қалаларындағы оқу орындарында білім алуына көмек көрсетіп отырды. Әуезов, Шанин, Қастеев тағы да басқа қайраткерлердің шығармашылық жұмыспен айналысуына жағдай жасады. Жүргенов Қазақстанда алғашқы музыка театрын ұйымдастыруға үлкен үлес қосты. Қазақ әндері туралы Александр Затаевичке көптеген мәліметтер берді. 1937 жылы КСРО жоғарғы кеңесіне депутаттық кандидат ретінде ұсынылды. 1937 жылы 3 тамызда халық жауы деген жалған айыппен ұсталып, РКФСР қылмыстық кодексінің 58-ші бабының 10-11 тармақтары бойынша ату жазасына кесілді. КСРО жоғарғы сотының әскери коллегиясының 1957 жылы 18 сәуірдегі шешімімен кінәсіз жазаланғаны анықталып, ақталған. Қазіргі Қазақ ұлттық өнер академиясы Жүргенов есімімен аталады. Осы академияның алдында Темірбек Жүргеновке арналған ескерткіш орнатылған. 2014 жылы 1 мамырда Қызылорда қаласының шығармашылық үйі ашылып, оған Темірбек Жүргеновтің есімі берілді. Құрметті оқырмандар, Лев Николаевич Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының әмбебап оқу залында мемлекет қайраткері, Қазақ КССР ағарту министрі, Қазақ АССР халық ағарту комиссары Темірбек Жүргеновтың туғанына 125 жылдығына орай халыққа арналған өмір атты бейнешолуы аяқталды. Баршаңызды осы айдың соңына дейін жұмыс жасайтын кітап көрмесіне шақырамыз. Назарларыңызға рахмет.